Янечка, жаным менің, жалғызым. Саған деген бір үлкен бойынтайым бар. Маған көбіре қат жазуынды сұраймын. Маған әр апта сайын қат жазамын деп өзіне уәде берші. Күнілімді тиетпей болса да, қуаныш орын алар. Аптасына бір рет болса да, күн жүзі шырайланып, мені жылытып шуақтандырар. Маған деген бір жапырақ қағаз бен шамалы ғана уақытынды бөлуге аянбашы. Өйткені сенің жазған әрбір хатын мені өмірімді ұзақтады. Сол өмірімнің қысқаруына себепке болмағын. Өйткені сендерді көрді қатты аңсаймын. Сенен жалынып сұраймын. Бар жаралы жүрегімен сұраймын. Және де менің бойын бастыртпайтына сенемін. Өйткені сенің әрбір хатын сен. Осы хат арқылы сенімен бар жан танымен сөйлесемін. Сенен хат келген кезде жанымды суреттемес, зор қуаныш баулайды. Және менің бойымды ұмытпа. Маған көбірек хат жазып, менің құлазып жатқан көңіліме тыныштық орнатқан. Янечка, жарқыным, алдыңғы хатын менің жаралы жүрегіме үлкен ем болды. Барановичде болғанымда оқығанымда, жаным түршігіп, сені сонша уақыт көрмегеніме өкініштен жүрегім жарыла жаздады. Новогрудскайда едәуір адам болды. Солардың ішінен сені іздедім. Бірақ сені көріп, сүйіп, құшақтап алатын бақытты сәтке кенелмедім. Мүмкін мына жалған дүние бір-бірімізді айырған болар. Ох, қымбатты Яным менің. Қазір сол ауырған жүрегінің сенімін түсініп отырмын. Ал сенің соңғы сапарың менің жараланған жүрегіме үлкен ем болды. Молодец.